Кәсіптің көзін тапқандарға қолдау. Бәйтерек холдингінің еншілес ұйымы Аграрлық несие корпорациясы биыл кредиттік серіктестерін 36,1 миллиард теңгеге қаржыландырды. Бұл сома ауылдық жерлердегі азаматтардың кәсібін көркейтуге жұмсалатын болады. Бүгінде әр өңірдегі кредиттік серіктестердің жұмысына сұраныс арта түскен. Тұрғындардың қаржылай сауаттылығын арттырып, мемлекеттік бағдарламаларды іске асыруда аталған ұйымдар маңызды рөл атқарып отыр. Ақмола облысына қарасты Арнасай ауылының тұрғыны Сергей Шостов жеке кәсібін осыдан 3 жыл бұрын бастаған. Нарықта жан-жақты зерттей келе ол ет өңдейтін шағын цех ашуға шешім қабылдайды. Алайда бизнестің бірден жүріп кетуіне қолдың қысқалығы кедергі болыпты. Кейіннен Аграрлық несие корпорациясының іскер несиелеу бағдарламасы туралы естіп 6%-бен кредит рәсімдеген. У нас получилось порядка. Біз 6,5 миллион теңге шамасында несие алдық. Ол қаражатта әуелі цех құрылысына қажетті 40 футтық 3 контейнерге жұмсадық. Одан басқа құрылыс материалдары мен ет өңдеу бизнесіне керек заманауи техникаларды сатып алдық. Қазір ауыл аймақты 8 түрлі өніммен қамтамасыз етіп отырмыз. Бұл ретте Аграрлық несие корпорациясы кәсіп бастауға ниетті азаматтар үшін қолайлы жағдай жасап қойған. Қазақстанның әрбір өңірінде жалпы алғанда 205 кредиттік серіктестікпен жұмыс істеп отыр. Бизнес жоспардан бастап несие қолыңызға тигенге дейінгі жұмыстың бәрін кредиттік серіктестіктер үйлестіріп береді. Самое главное. 2020 жылы Аршалы ауданы бойынша қатысушылар саны 67 болса, биыл 80-ге дейін көбейген. Биыл 58 жоба өткіздік. Соның ішінде 10-ы ғана үлкен кәсіпкерлер, қалғаны шағын кәсіп иелері. Аграрлық несие корпорациясы әсіресе шағын және орта бизнесті дамытуға айрықша ден қойған. Осы мақсатта арнайы кредиттеу бағдарламаларды іске қосылды. Бір ғана іскер бағдарламасы бойынша 2021 жылы 11,3 миллиард теңге ауылдық жердегі кәсіпкерлерге бағытталған. Аграрлық несие корпорациясы биылғы жылы несие серіктестерді қаржыландыру мәселесіне 36,1 миллиард теңгені бөлді. Соның арқасында агроөнеркәсіп саласында да және ауыл бизнес мәселесі де көбінесе қаржыландырады да және де өрістері кеңейеді. Біріншіден қаржы ұзақ мерзімге беріледі, жеңілдетілген пайыз мөлшері жеңілдетілген беріледі. Ауыл шаруашылығын кәсіп еткендер үшін мемлекеттік бағдарламалар арқылы несие алудың тағы бір ұтымды тұсы олар. Бағдарлама түріне қарай алынған соманы бірден қайтармайды. 24 ай несиеден босатылады. Бұл аралықта кредиттің тек үстеме бағасы ғана төленеді. Айғаным Достанбай, Жандос Айғожин, басты жаңалықтар.